Рахмет. Ассалаумағалейкум, қаптаған ел, жылқысын жалын кесіп баптаған ел. Бүгін, міне, думанды той болар деп, асқазанды сары майдай сақтаған ел. Армысыңдар, бәрің де жаста кәрің, ашық болсын жайылған дастарханың. Шежірені шертетін шекесінен сәлем бердік, төрдегі ақсақалым. Талабымды салмақтап бағалармын, жолымен жүріп келген бабаларының. Нырықтыда қыңқ етіп майыспаған, қалайсыңдар, қара нардай ағаларым? Қазағым той жасауға шебер екен, еңселі елді көрсем, елең етем. Әлемде неше түрлі халықтар бар, әрқайсысының сәлемі бөлек екен. Мәселен, кей ағылшындар «hello», «goodbye» деген сөзбен өз достарының өзегін тебеді екен. Ал орыстар «здравствуй», «привет» деген сөзбен бір біріне сәлемін береді екен. Ал енді қазағыма оралайын, қазағымның сәлемі бөлек екен. «Қалың қалай?» деп қойған сұрағына «Сен қалайсың?» деп жауап береді екен. Той берген түркілердің тағдырына не жетсін, Алты Алаштың ән жырына. Ордаңа сапардай ұлың шығып, «Ассалаумағалейкум» деп сәлемін береді екен, ардақты ағайын. Рахмет. Ойбай, осылай амандасқанда халқым бір шапалақты ұра ма екен? Ай, рахмет, ағайындар. Бөтен болса ел жақсы, сұлу болса көл жақсы, ардақты ағайын. Бәрінен де алдымыздағы индийский шай жақсы деп, кәнекей, ағайын. Өзіміз қазақтікі қылып алған Индияның шайын жақсылап алып отырыңыздар. Бүгінгі думанды кешімізді сіздермен бірге атқаратын Сықпар атты асабамен боламын, ардақты ағайын. Маған да бір думан шапалақтап қойыңыздаршы.